Шетелдік журналистердің бір тобы Шыңжаңдағы мұсылмандарға арналған кәсіби білім орталықтарына барды. Қытай үкіметінің мәлімдеуінше, бұл аймақ жастарын радикалдық жолдан қайтаратын сәтті бағдарлама. Алайда Біріккен ұлттар ұйымының дерегінше, мұндай лагерлерге Шыңжаңның миллионнан астам тұрғыны еркінен тыс қамалған. Олардың көпшілігі ұйғырлар мен өзге де аз ұлт өкілдері. Дегенмен Қытай билігі мұны жоққа шығарып, халықаралық журналистерге бұл мекемелердің адамдарға заң мен Қытай тілін үйретіп, елдің батысында экстремизмді төмендетіп жатқанын айтып берді.